Біреулер алаяқтықпен күнелсе, біреулер елге егісімен үлгі. Ақсай балалар клиникалық ауруханасының қызметкерлері қаражат бөлініп, құрылысшылардың ауруханаға жөндеу жұмыстарын жүргізуін күтпей, қажет материалдарды өздері қаржы жиыстырып сатып алған. Бір кісіде жұмылу жүріп, аурухананы ақтап сырлап талды. Ең бастысы, жөндеу барысында аурухана жұмысы тоқтаған жоқ. Ғимараттың жаңарып, жаңғырғанына емдеушілер де дән риза. Толығырақ тілшіміздің материалында. Еліміздің аймақтарынан дертіне шипа іздеп келетін бүлдіршіндер ем қабылдайтын бірден бір кәсіби аурухананың ортопедия бөлімі жақындағына жөндеуден өтті. Сантехникалық желіні ауыстыруға Асфендияров атындағы медициналық университет қаржы бөлген. Айта кетейік, аурухана 2013 жылдан бері осы университетке тиесілі. Соңғы 2 жылда операциялық және жансақтау бөлімдеріне жаңа құрылғылар сатып алынған. Ал жөндеу жұмыстарына қаржы жетпегендіктен дәрігерлер өз күштерімен жасауды шешкен. Еріктілер қатар дәрігерлердің отбасы мүшелері де бар. Қолдан келер істе қол қусырып отырдың жөні жоқ дейді олар. Жөндеу жұмыстары біздің өзіміздің әріптестердің арқасында бәрі жасалып жатыр. Және қайырымдылық қоры, қайырымдылық клубтар, және де басқа тағы да қайырымды меценат адамдардың арқасында балалардың жататын жер жағдайы жақсарып, осындай жөндеу жұмыстары жасалды. Аурухананың жаңарып қалғанына емделушілер де риза. Ең бастысы жөндеу жұмыстары. Аурухананың емдеу шараларына кедергі болған жоқ. Жөндеу жұмыстары жүріп атқанда ешқандай жұмыс тоқтатылған жоқ. Операцияларда уақытымен алынып атыр балалар, уақытымен үйіне шығарылып, уақытымен ауруханаға жатқызылып, порталмен көмек кезекті орынмен көрсетіліп жатыр. Туа бітті жүйке ауруларына шалдыққан балаларды емдейтін аурухана 280 балаға есептелген. Балалардан қажетті ем алып, сауығып шоғына қайырымдылық ұйымдарда көмек қолын созуда. Ал жақында еріктілер балаларға ойыншықтар сыйлады. Гүлжан Көленқызы, Гүлнар Омарбекова, Ерлан Шалбаев, 24 кезет, Алматы.